әтисін үтірген. Красный ключ бістәсіндә болған фожиға нішкәліклері. Күзгі бұзға ұшанма. Құтқарушылар балықшыларының кесеті. Түрлі милләтлер бір сәхнәді. Түбен Камада халықлар бірдәмлігі күні өтті. НТР каналы өз үшін дәуам етә. Сіз яңалықлар топшыруын қарайсыз. Студияда Рустам Асадуллин, хәйірлі кеш. Түбән Камада 37 яшлік Ират әтисін пышақ белән қадап үтерүдә шикләнелә. Хәзер ул сак астында. Аңа карата җинаят эше кузгатыла. Тикшерү фаразлары буенча фаҗигале хәл Красный ключ пистәсендә була. Ни өчен ир кеше якын кешесенә кул күтәрә һәм моның турында күршеләр нинди фикердә? Алдагы материалда. Бу фажиға урынында түшірілген фотолар иденде жансыз гәуде ята, кухнеда дүрт пышақ, тек оларда қуан ізләрі табылмай. Үлген иратның малайы полиция қызметкерлері келгенше дәлелдеріне юқ итерге үлгіре. Әтисін пышақ қадап өтіруде шикленуші 37 яшлік Түбән Камылы қолға алына. Ашықланған шақылға алынған ират мұңа қадар да Жинет кодексінің 119 мәдесі бойынша хүкім ителген еді. Ол вақытта ир бала шулайық атасына қол көтере. Әтелі ұлы Красный ключ бестесінде бірге ешегеннер, күршілер әйтуінші олар еш қына спиртлы ішімліклер қоланғаннар, шулай да өзлерін тыныш тұтқаннар. Исәнлешіп, нетіп, шонды әйбет деп әйтәменді болар. Икісі де әшілі еді. Икісі де әшілер. Әлі мұнда пятерішкада әтелер аларының ұғраната да атырматашты шында. Ішмегенде бік класқы еді. Фажиға болған күнні екі туған орасында нәрсе болған. Бұл сұрауға текшіру комитеті жауап үзлейшек. Женетті шүкленуші ирот сау астында. Оның мотивлары әліге белгілі түгіл. Әлбіні Вәлиева, Фәхри Исламов, Әнтер Йонқлары. Узған яллар янғын сүндірушілер үшін қызу өте. 3 ноябрь ертесінде заводларының бірсінде янғын шыға деген хәбер келіп ереше. Ялқынны сүндіруде 57 құтқарушы, 15 бірәмлік техника қотнаша. Зыян көрушілер хәм халек болушылар юқ. Тек шыру бара. Құтқарушыларға тағын бір янғын сәбәплерін ашықлысы болашақ. Шерәмәт ауылында түнлә мизгел эшендә бакча йорты янып бетә. Ялкын телләре янәшәдәге биналарга да күшү куркынычы да була. Куткарушыларга күршеләр дә ярдәм итә. Күзге бузга ышанма. Бүгеннән куткарушылар Түбән Кама сулыклары янында кизү тора башлады. Кама елгасы әле катмаса да, кичкенә инешләрдә сантиметр ярымлык буз хасил булган. Белгечләр алар янына илме токталар урнаштыра. Білгеш күзгі бұздың түзілішін текшірмекші болам. Қойбір ұрынларына тош біле отқашта бұз отталмай. Міне шуңа ашаны балықшылар суға шығарға мүмкіндерді. Құрметлі балықшылар, кішілер, балалар, бік сақ болығыз. Бұз қазір бік юқа, бұзға шығарға ярамай. Біз мінамынды табличкалар қуябыз. Бік сақ болығыз. Пионер көлі қазір 1 сантиметр ярымлық бұз білен қапланған. Райондағы башқа кішкенегіне сулықларда да шуын дұйы қалде білгішілер. Бәқітсіз ұшырақларыны болдырмас үшін құтқарушылар 1 ноябрьден рейтлар ұздырам. Алар сулықларыны текшіріп, бұз білен қапланған орынларға табличкалар орнаштыралар. Күннер суытса да көзге бұз ұшанышсыз деп кесете білгішілер. Мұндай рейтлардан тыш құтқарушылар дөйми рәуештә балықшылар белән дә сөйләшүләр алып баралар. Һава торышы алмашынып торган вакытта аларга аеруча сак һәм игътибарлы булырга һәм әлбәттә инде куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәргә кирәк. Кама елгасында боз әлеге юқ. Алдағы күндерді синоптиклар жылы вағда әйту сәбәпле болған бозлар да іріп бітешек де құтқарушылар. Рошне Сибатова, Евгений Лызаев, НТР яңалықлары. Түбән Камадан Ижевскийға барушы поезд пошыны бәрдірген. Әлігі хәләкәт темір юлының 8-ші километрында тіркелі. Машинист сөйләуінше урман хайванын алар ерақтан көріп ала. Пошы қашарға үлгірі. Әммә шундуқ икіншісі шыға. Бәрілішіні кешіктіріп болмай. Хайван орында ұқ үлі. Закон бойынша Россия темір юллары жәмғияті жауаплылық тұта. Нәтижәдә транспорт прокуратурасы судқа мұрәжәғәт еткен. Онда ұйышма республиканың хайуаннар дүниесіне кетірілген зиянны қоплауын тәләп етеді.
Күнделік уақиғалар, оператив хәлләр һәм қызықлы хәбәрләр белән сез ВКонтакте шелтәріндәге НТР 24 түркіміне язылып таныша аласыз. Бірі де күн сайын кишке жидеде новости топшыруының туры трансляциясы алып барылам. Бізнің медиа холдингінің рәсми сайтта да хәр вақыт яңартылып тұра. Шәхәрдә болған мүхім яңалықларыны Инстаграм белән Фейсбукта да қарай аласыз. Әшишмәлі урамында яңа балалар бақшасы барлыққа келешек. Мәктеп кәше мәғариф учреждениесі республика программасы қысаларында тұрғызыла. Әлігі мақсатларға 216 миллион сум оқша бөліп берілген. Хәзір бинаның негізі қозылған білгішілер, үлшәу үшләрі алып бара. План бойынша социаль объект 2020 елының июнінде ашыларға тиеш. Мәктеп кәше мәғариф учреждениесі 260 урынға есепленген. Әлігі вақиғаны микрорайон халқы көптен күте. Түбән Камлылар халықлар бірдәмлігі күнін білгіләп өтті. Ол шағыштырмаша еш бәйрәм. Ләкин тарихы ерак ғасырларға барып тұташа. 1612 елда түрлі милләт вәкилләренең бергәләшеп Мәскәүне ил басарлардан азат итүе һәм халықлар арасындағы бірдәмлекнең көшін чагылдыра. Түбән Камыда әлеге бәйрәм түрлі халықлар фестивале буларак зурлап билгеләп үтелә. Татарлар, шуашлар, удмуртлар бір сәхнәді. Хәр халық тамашашыға буынан буынға көшініп сақланған жер бейулерін, йола һәм ғұрып-ғадәтләрін күрсәте. Керешіндер бисал үшін сузы, бұрмалап жырлаған жырлары, тақмақлары білен сұқлану хисе уята. Камда 12 милли мәдәни ұйышма эшле шәһәрдә төрле халыклар бер зур гаилә кебек дус яши. Аларның телләре, тормыш көн күреше, йолалары төрле булса да, теләкләре бер, бердәм булу. Бүген зур бәйрәм, халыклар дуслыгы йортының бердәмлек көне, юбилей көне. Шуның өчен без бөтен милләт бергә җыелышып, очрашабыз, күрешәбез, сөйләшәбез һәм бәйрәм аша без гореф-гадәтләребезне, телебезне саклыйбыз. Бәйрәм уңайынан милли мәдәни ұйышма вәкилләре күргәзмәдә ұйыштыра. Биредә төрле халыкларның көн күреше әйберләре, милли киемнәре, бизәнү әйберләре, эш кораллары урын ала. Монда Үзбәкстан кырларыннан җыеп алынган мамык та бар, аннан кием тегәләр. Халықлар бірдәмлігі күні оңайынан халық ижаты йұртында зур концерт ұйыштырыла. Бұл күні рус тақпақларын күн шығыш биюлер алыштыра. Бәйрәмде милли мәдәни ұйышмаларға рәхмәт хатлары тапшырыла. Гүлия Нигматуллина, Александр Комаров, Фәхри Исламов, НТР яңалықлары. Түбән Камыда татар эстрада йылдызы Лейна шығыш ясаячақ. 19 яшлік жыршы шәһәрдәшләрне концерт программасы белән сөйіндірәчәк. Шараны түп безәге күплерге таныш болған Малай Набелым Барси хиті болашақ. Артист шаян формада Татарстанның матур урынлары һәм брендлары турында жырлый. Концерт иртәге Сити Мол сәүдә үзәгенең 3-нче катында узашақ. Башлана күндізгі сәғәт 3-те. Керу ирекле. Алда бізні қысқа үш отнасы көте. Ертеге 6 ноябр. Татарстан Конституциясы күнін білгілеп өтебіз. Ол шулай оқ ұйал болашақ. Әгерде сіздің сүйлер яңылықларығыз, ортақлашыр хәбәрлеріңіз болса, шалтыратығыз, язығыз, келігіз. Фотоларына WhatsApp-қа да жібере аласыз. Оның номері 8917-93-73-077. Шалтыратулар тәуелік әйленесі қабыл итілі. Кешкі жидеде ісі яңалықларының рус тіліндегі шығарылышын қорарға ұнытмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Бүгінгі әмін әшулар, мен Рустам Асадуллин сізіні білен келесі ұшырашуларға қадар соғылашам. Яуларығыз қайырлы өтсін. Алтынчы ноябрьдә Түбән Камыда болытлы күн, яңгыр явачак. Көндіз 8, түнле 5 градус жылыны вәгъдә итә синоптиклар. Бу атнада термометр бағанасы 2-11 градус жылыны күрсәтә дип фаразлый синоптиклар.